Кел, ағайын, қуаныштан қалмаңыз, қуанышты қуанышқа жалғаңыз. Шақырамыз мерейтойға, келіңіз, шалқып тасып тілек айтып беріңіз. Құрметті ағайын, туыс, нағашы жұрт, құда жекжат, жиен бөлелер, бауырлар мен жора жолдас, дос құрбылар, әріптестер мен көршілер. Сіздерді асқар таудай әкеміз Рахымның 60 жас мерейтойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той 2022 жылдың 12 тамыз күні сағат 19.00-де басталады. Мекен жайымыз: Жамбыл облысы, Құлан ауданында, Шаңырақ мейрамханасы. Той иелері: жұбайы, ұл қыздары. Сіздерді асыға күтеміз.